Шығыс Қазақстан облысының Улан, Глубокая және Аягөз аудандары мен Өскемен қаласын су басты. Өңірде кешелі бері толассыз жауын жауып тұр. Соның салдарынан қызыл су аулаларды басып қалған. Төтенше жағдайлар департаментінің мәліметінше жол бойындағы арықтар мен су жүйелері уақытылы тазаланбаған. Ал жаңбыр суы көп болып жиналып көшелерге жайылған. Мамандар 23 адамды қауіпсіз жерге көшірді. Қаза тапқандар мен зардап шеккендер жоқ. Қазір құтқарушылар мен коммуналдық сала қызметкерлері жауын салдарын жойып жатыр. Оған 200-ден астам адам мен 50 техника және 20 арнайы су сору құрылғысы тартылған. Аймақта әлде жауын шашында ауа райы сақталады, дейді синоптиктер.